Біз 3-4 жылда біз көлеңкеміз бөліп отырамыз. Сол көлеңкеміз өзімізге өмір бойы жендет болады дейін ғой. Сені ақылың түземесең, 3-4 жылға әдетің өмір бойы жендетің дейді міне. Енді ақыл толды деген кезде ана көлеңкелесін Алла Тағала қайтып береді. Қуатты енді біз өзімізден аламыз. Қазір жас қыздарың 25-тегі қыздарың 18-25-тегі қыздарын қарасаң, жасы 50 кетіп қалған. Олар алға кетіп қалған. Қартайып кеткен. Біздің ана үлкендеріміз, олардың бәрі бала сияқты болып кеткен де, жігіт сияқты. Қазір шашын қайырып, 70-80-ден шалдар өзін бүйтіп, әтір сеуіп жүрді. Ол шікір, ол неге? Ана жігіттік кезінде қуатына жалғанды ғой. Бірақ ақылы өспей қалғаннан кейін, ол қазір өзінше жігіт болып көрінеді. Біздің елбасымыз да әлі сол жігіт сияқты болып жүрді. Себебі неге? Ол жігіттік кезінде қуаттарын жалғанып отыр ғой. Сол кездегі ана керемет қуаттар, соған қуаттанады, соның қылығын қайтадан қайталап отыр. Енді сен көлеңкең саған зиян келмес үшін біз не істеуіміз керек? Алладан нұр алуымыз керек. Көрдің бе? Мына құлшылық, таза, намаз оқу, осылардың бәрі үнемі бойды тазартып отырудың өзі осы көлеңкеге байланысты. Мезгіл-мезгіл соған жалғанып отырамыз. Мезгіл-мезгіл біз сол көлеңкемізбен ауырамыз. Біз өзіміз көлеңкемізден жақсы да боламыз, жаман да боламыз. Оны Құранда айтқан, сендердің бастарыңа бір жамандық келсе, оны ешкімнен көрмеңдер, өз қол екі ісімнен деп біліңдер деген. Міне. Құранда оны ашық айтқан, қол екі ісімнен деп бөлін. Яғни саусақтың ұшынан бүйтіп, бөлініп көлеңкеміз шығады. Бөлінік. Ал сол көбірек бөліну үшін біз қолды көп қимылдатуымыз керек.